Не үшін каргоны қайтадан түсіруге келдік? Жалпы карго деген соғы килограмнан Қытайдан алып келген таварға әкелгенің үшін ғана үстінен ақша алды ғой. Енді каргоның болашағы бар деп көзіңіз жетті ғой, енді өзіңіз қанша табыс тауып жатсыз? Кем дегенде автовиктерден бөлек 4 миллион айына таза табыс түсіп тұрады. Әр килограмға өздеріңіз қанша табасыздар? Біз әр килограмына 1 доллар ғана қосып отырамыз. Күніне 700 килограмм шығарасыздар. Соға ол теңгеге шаққанда 311 мың теңге. Сіз жай ғана үстіндегі килограмнан көріп отырсыз. Негізі мен мұғаліммін, қазақ тілі әдебиет пәнінен сабақ беремін. Зарплатаңыз қанша? Деген жасырмаймыз. 93 мың теңге зарплата алатындар бар. Алатын мұғалімдер бар. 700 мың теңге зарплата алатындар бар. Енді разницасын көріп тұрсе, айтқым келеді, кез келген салада өзіңе байланысты. Сен табысқа шығып кетесің бе? Жоқ әлде ең минимальный зарплата мөлшері бересің бе? Дәл сол сияқты каргода. Есімім Еркен Бекқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгін сіздерге тағы да Қытай мен сауда туралы айтқымыз келеді. Енді саудада береке бар дейді, сондықтан да жалпы саудамен айналысып жатқан адамдар жақсы табыс тауып жатыр. Енді карго бизнесін түсіруге келіп отырмыз. Осы күнге дейін біз 2 рет шығарған болатынбыз карго бизнесін. Және де біз арқылы Қазақстан бойынша өте көп карголар ашылды. Және де ішінде табыс тауып, былай айтқанда танымал актерлармен рекламный роликтер түсіріп, жақсы жүріп кеткен карголар да өте көп. Оны алдағы уақытта сіздермен бөлісетін боламыз. Енді не үшін каргоны қайтадан түсіруге келдік? Қазір каргоның бір екінші демі ашылып келе жатқан сияқты сезілді. Неге деген кезде, бұрын енді карго дегеніміз тек қана Pinduoduo 1688 еді, ал қазіргі таңда кәдімгі автовиктердің өзі каргомен тапсырыс беріп, болмаса каргоның иесі өзі автовик болып, былай айтқанда жақсы бір табыс табудың 4-5 жолы ашылды деген сөз. Яғни бұл карго бизнесіне сіз де кірсеңіз, былай айтқанда кешікпейсіз. Біз жақында ғана Қытайдың видео обзор алдырдық. Сол жерде көшенің барлығында карголар, былай қатар-қатар тұрғанның барлығы карголар, енді олар әлемдік державы болғаннан кейін барлығына жіберіп атқаннан кейін карголар. Бірақ солардың ең қызығы, солардың ішінде қазақтың карголары да бар. То есть қазақтың өзінің атауымен, өзінің брендімен жасалынған складтар да, карголар да бар. Демек, бұл Қазақстанда жақсы дамып жатқан бизнестердің бірі. Бұның артықшылығы енді сіз үйде отырып өзіңіз табыс таба аласыз, үйіңізден өзіңіз автовик бола аласыз, және де өз аудан ауылдарыңызды немесе өз қалаларыңызды товармен қамтамасыз ете аласыз. Сондықтан карго бизнесін түсіруге келдік. Видеоны соңына дейін көріңіздер, алдына лайк басыңыздар. Бүгінгі біздің кейіпкер Мөлдір ханым. Қалайсыз? Сәлеметсіздер ма? Біздің каргомызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді Мөлдір ханым, алғаш рет, сіз алғаш рет қой, негізі бізде камераға түсу көп адамдарға қиынға соғады, сондықтан да қандай да бір сөзді қате айтып жатса, қобалжып жатса, ешқандай айып етпеңіздер, шығарымызды бастаймыз енді. Жақсы, каргоңызды таныстырып өтсеңіз, өзіңіз қанша жыл болды негізі каргомен айналысып жатқаныңызға? Ең қызығы осы карго саласына келгеніме 4 айдан ғана астам уақыт болды, бірақ дегенмен 4 ай бір сала үшін аз болуы мүмкін, бір сала үшін көп болуы мүмкін. Бізде 4 айда керемет жетістіктер бар деп ойлаймын, оны қазір алдағы уақытта тағы да таныстыра өтемін. Негізі жалпы карго саласына не үшін келдім? Қазір ойлаймын, екінің бірі отырып үйде Pinduoduo сайтынан заказ беріп жатыр. Мен де дәл солай бастадым, үйде отырдым, өзіме, балаларыма үйге керек жабдықтарды заказ бердім. Сөйтіп өзім складтарға бардым. Мен затымды алып кетуім керек қой барып. Складтарға бардым, барған кезде бір күн затым таппай жатырды. Бірақ келді деп көрсетіп тұр сайтта. Бір күн ол склад жабық тұр, бір күн адрес дұрыс емес. Ал білесіз, ауылдан, яғни мен Сан-Чимағында тұрамын, ауылдан қалаға келіп кетуге қанша уақыт кетеді, қанша қаражат, Алматының пробкасы енді мүмкін емес. Айтайын дегенім, ешқандай жерде комфорт жоқ, уют жоқ. Бір 10 килограмм зат алу мүмкін мен, соны келу алу үшін бірнеше күн қайта-қайта келемін, шаң-шаң складтарға. Ол жерде жүресің, біреу табады, біреу таппайды, әртүрлі жағдайға тап болдым. Сондықтан да ойладым, осы каргоға не жетіспейді? Әрине уют, әйелдер айтады, уютты жақсы көреміз өзімізді, кухняда, үйде, және комфорт жетіспейді. Сондықтан да бұл каргоның артықшылығы комфорт пен уютта деп ойлаймын. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл склад емес, офисіміз біздің. Осылай ыңғайлы
жұрттарға жол жасасақ, адамдарға басқа карголардан ерекшелігім соңда деп ойлаймын. Мінекей осындай бір жағдайлармен өзімнің жеке басымнан өткізе отырып, каргоға бір Алла Тағаланың арқасы, бірінші әрине Алла, екінші осындай еңбегіміздің арқасында келіп қалдық. Демек, бұл каргоның жалпы барлығы өздеріңізге ғой, ішкі дизайны, негізінде иә, біз өте қатты байқадық. Неге карго ашқан кезде сапалы карголар ашпайсыздар? Неге ішіндегі адамдар бірдей киінбейді? Неге ішкі дизайны жақсы болмайды? Чай, кофе неге ұсынбайсыздар деп. Сол кезде айтатын, не біз ол товар алып келіп жатады, шамбы алып жатады, ол кімге қайтып қарайсың деп, әрқайсына қарап отыру керек қой деп. Бірақ енді уақыт өте соған көзім жетіп отыр, негізі істеуге болады екен. Біз келдік, суымызды, чайымызды дайындап берді, каргоның іші тап-таза, сосын товарлардың барлығы ретретімен тұр. Бұл сіздерде офис, ал складтарыңыз қайда негізі? Складымыз, мен өзім енді станция маған жақта тұрғандықтан өзімізге жақын жерді қарадық. Бізде офис складымыз Қаскелеңде, Қаскелең қаласында 400 метр квадратты құрайтын складымыз бар. Тағы да бір ерекшелігін атап өтейін. Енді склад Қаскелең қаласында тұрғандықтан біз көбінесе Қарасай ауданының тұрғындарына 20 килограммнан товарлары асып жатса, тегін үйіне дейін доставка жасап береміз. Жақсы екен. А, мысалы, мына жаққа негізі асылына кәсіпкерлер келе ма, сонда автобектер келе ма, қалай жасалады? Көбінесе бұл жерге автобектер келеді. Өздеріңіз көріп отырсыздар, барлығы ыңғайлы жағдай жасалынған. Келісім шартқа көбінесе осы жерде отырамыз, түсіндіреміз, қалай сайтпен жұмыс жасау керек. ИУ қаласында жалпы бұл Қытай сайттарының артықшылығы неде барлығын көбінесе бұл жерде автовектермен жұмыс жасаймыз. Каргоға не үшін таңдадыңыз енді? Былай айтқанда, каргоның қазіргі таңда 4 айда көрдіңіз ғой. Іші перспективасы бар ма екен, болашағы бар кәсіп па? Көбісі басында айтты, сіз карго ашуға кеш қалдыңыз деп. Себебі барлығы Инстаграмда ашсаңыз карго, карго, барлығы карго. Жоқ, еш нәрсеге ешқашан кеш емес. Алла Тағала әр адамның несібесін әртүрлі алып келеді деп ойлаймын. Осы жерде бір оқиға есіме түсіп тұр. Піл бір күнде 2 тонна шөп жейді екен. Енді ойланыңыз, қаншама піл бар және қаншама мың тонна шөп. Барлығының Алла Тағала несібесін келтіріп қойғанда, сондықтан да карго ашуға ешқандай да кеш емес. Қазақстан күннен күнге дамып жатыр. Бізде қаншама, бұл тек қана қалаларда қазір карголар. Ауыл аймақтарда, аудандарда, әрбір ауданда өзіне карго ашсаңыз, сол ауданның кішкентай ғана ауылдың тұрғындары сізге жетіп жатыр деп ойлаймын. Сондықтан да каргоның перспективасы көріп тұрсыздар. Күннен күнге керісінше жоғарылап келе жатыр, карго ашуға кеш емес деп ойлаймын. А, өздеріңіз табыстарыңыз қалай отыр негізі қазір? Енді табыс болғанда автовектердің бұл жерде әңгімесін қозғамай қояйық деп ойлаймын, себебі әр нәрсенің өзінің сыры бар, иә? Шыныңды айтсаң да сырыңды айтпа дейді ғой қазақта. Сондықтан да автовектердің ол өздерінің табыстары өз алдына. Ал жалпы сіз енді ғана қазір каргоны бастаймын десеңіз, алғашқы 2 айда сіз салған шығыныңызды 2 айдан кейін ғана алып келесіз. Ол сөзің шыны. Қазір Инстаграмды ашсаңыз, сен күніне миллион тап, 2 күнде миллион тап дейді ол. Сіз каргоға қазір келе салып, 2 күннен кейін миллион таппайсыз. Олай мүмкін емес болуы. Оны кез келген адам түсінеді деп ойлаймын. Сондықтан да шамамен айтайын, шамамен 4 миллиондай бір айда 4 миллион енді ғана келген кәсіпкерге бір айда 4 миллион табу мүмкіндігі бар. Бірақ тағы да айтамын, алғашқы 2 айда сіз тек қана сол каргоға салған ақшаңызды ғана қайтарасыз, 2 айдан кейін ғана сіз прибыльға шығасыз. Осыны барлығы есінде сақтаса екен деп ойлаймын. Себебі қазір каргоға вложение салып жатқандар көп. 1-2 айда ожидание реальности дейді ғой, 1-2 айда ақшалар қайтпай қалып жатса ренжіп жатады. Сондай оқиғалар көп те, тіпті мен қасымда таныстарда да бар. Жоқ, олай емес, сіз еңбек етсеңіз, алғашқы 2 айдан кейін, 3 айдан бастап қана сіз прибыльға шығасыз, және ол шындық, реально. Енді каргоның болашағы бар деп көзіңіз жетті ғой, енді өзіңіз қанша табыс тауып жатырсыз? Енді ең кем дегенде автовектерден бөлек 4 миллион айына таза табыс түсіп тұрады. Бұл жерде автовектердің ары қарай, автовектерге байланысты ол ақша ары қарай өсіп отырады. Кем дегенде 4 миллион. Автовектер қаншадан асады бағасы несі? Жоқ дегенде 10 миллион. Табыс 10 миллион. 4 миллион дегеніміз бұл бағана Пинодо 1688 мұғалімдерге жібересіздер, солар ғой, иә? Жақсы. Автовектер қандай тапсырыстар беріп жатыр қазір соңғы кездері? Ең соңғы автовектердің заказы ол люстралар болды. Қазір білесіздер, салынып жатқан үй көп, сондықтан да люстраға деген сұраныс өте керемет. Сонымен қатар өткенде мопедтер, яғни мотоциклдің кішкентай түрі ғой, мопедтер кіргіздік. Алдырды, сонымен қатар пультпен жүретін ойыншық машина. Соны айтайыншы деп едім, мына жерде деген біз автовектерге алып келдік.
Кәдімгі пультпен жүретін кішкене екі бала, жаңа 100 кг-ға дейін көтереді, тіпті мені көтеріпті, жаңағы машина пультпен жүреді, немесе жаңағы 5 жастан асқан балалар өздері педаль басып алып жүреді екен. Ең қызығы соны мен базарда бір апта веке алып келіп бердім, және оны құрастырып үлгере алмай жатыр. Енді ойланыңыз, ол бізден таза 50 000 теңгеге алып келді, енді ары қарай базардағы бағасы кем дегенде 120 000 екен. Енді андай өте арзандарын айтып жатқан жоқпын, өте качествосы жоғары. Сіз 70 000 теңге қосып отыр ғой айтқанда. Жайдан жай. Тіпті соны құрастырып үлгере алмай жатыр. Сонда яғни ол кісінің қасында конкурент болып кез келген адам жаңа машина сатса қазір ұтылмайды. Негізі каргоның артықшылығы бір-бірінен бағада ғой. Сіздерде баға қалай болып жатыр карго килограммына? Килограммына 2 доллардан басталады. Ол келетін сіздің күтетін күніңізге байланысты. 2 доллар мен 4-6 доллардың арасында. Яғни сіз қанша күн күтесіз? Біз енді бұның барлығын өзіміздің сабақтарымыз айтып жүрмін. Сіздерге тағы да бір ақпарат ретінде ұсынайын. Көп жерде бұл айтылмайды деп ойлаймын. Мысалға былай деп айтады. Сенің товарың 9 күнде келеді. Біз саған 4-5 доллардан береміз дейді. Кейде сол 9 күн ары қарай 2-3 күн созылып кетеді. Жаңағы адамдар жазып жатады, мен көремін Инстаграмдасына. Ой, не болыпты тегі 2-3 күнде деген сияқтышы. Жоқ, сол 2-3 күнде ақша бар екенін ұмытпаңыздар. Яғни сіз әрбір күткен күніңізге байланысты ақшасы төмендей береді. Егер сіз мысалға бір тауарды асықпай мен ала беремін бір айдан кейін десеңіз, сіз тіпті ол тауарды килограммына 2 доллардан да алуыңызға болады. Сондықтан да сіздің күтетін күніңізге байланысты килограммның ақшасы шығады екен. Демек, эксперттер немесе карголар сіздердің тауарларыңызды кешіктіріп атса, демек ол жерде ақша бар деген сөз. Ол жерде ақша жатыр деген сөз, соны ұмытпауымыз керек. Мен білмеймін, мүмкін әдейі жасалып жатқан шығар, мүмкін ол білместіктен жасалып жатқан шығар. Бірақ енді осы бай каргодағы сіздерге бір эксклюзив ақпарат, әр тавардың әр күніне ақша азаяды. То есть сіз көп күткен сайын, сіз барынша арзан қаласыз. Ең арзан алған қанша теңгеге алуға болады? 2 доллар. 2 доллар килограммға, иә? Килограммына 2 доллар. Жақсы. Түр сақтардың енді 1000 теңге ғой былай айтқанда. Табыс ретінде айтайықшы, сіздер мысалы әр килограммға өздеріңіз қанша табасыздар? Біз әр килограммына 1 доллар ғана қосып отырамыз. Сонда? То есть күнделікті шығып жатқан тауарларға сол 1 долларын қосып сөйтіп отырасыз? Бір күнде шамамен 700 килограммдай зат кетеді. Келеді бізге, 700 килограммның үстіне 1 доллардан қосып, әрі қарай жіберіп отырамыз. 700 доллар пайда. Ол мысалға бізге 2 доллардан келсе, яғни 3 доллардан жібереміз. Келген күткен күніне байланысты шынайы жұмыс жасауға тырысамыз. Ал егер тез келеді кейбір товарлар, иә, мысалға ол клиенттің сұранысы бойынша, мысалға ең тезі 7 күнде келеді. Енді экономика бойынша есептеп берсек, мысалға каргоны ашты адам, қанша уақытты пайдаға шығады, және де күніне қанша ақша табуға болады? Алдымен өздеріңізді айтайықшы, сіздер қанша нарықтағы бағамен салыстырмалы түрде қанша қосасыздар бір килограммға? Бір килограммға біз бір ғана доллар көреміз өзіміз үстінен. Негізі болады үстінен 2-3 доллар ары қоса беруге. Мысалға кейбір карголарда былай да кез келген товарды 4-6-тан тастады, болды. Ол бір күнде келе ма, 10 күнде келе ма, 30 күнде келе ма, ешқандай разницасы жоқ. Жоқ, бізде олай емес. Жаңа келген күніне байланысты әр товардың үстінен, әр килограмнан бір ғана доллар. Бірақ бір ғана доллар болғанмен енді есептеңіз ары қарай, мысалға 700 килограмм. Күніне 700 килограмм шығарасыздар, иә? Мысалға ол теңгеге шаққанда 311 мың теңге. 311 мың теңге. Сіз жай ғана үстіндегі килограммнан көріп отырсыз. Енді әрі қарай да сауда жасап жатқандар бар. Соны апарып, мысалға әр ауылда сатып жатқан қыздар бар. Ол тек қана килограммның үстіне қосады, және товардың да үстіне ақша қосады. Бірақ дегенмен соның өзінде нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан шығады. Әсіресе киімдер. Қазір тоқтаңыз, сізді бірінші есептейікші. 311 мың теңге бұл айына, егер тұрақты түрде жұмыс жасасаңыздар, демалыссыз, бұл 9 миллион теңге пайда деп айтуға болады ғой. Жай ғана килограммнан. Тек қана килограммнан. Енді ауылдық жерлерде ашу мәселесі бойынша айтсақ, олар қанша таба алады? Мысалға кем дегенде 50 килограмм дейік, мысалға енді бастаған адамдар үшін 50 килограмм болса, яғни өз үстінен қосатын болса, 1 доллардан 50 доллар, яғни шамамен 22-23 мың теңге бір күндік ақша. Табыс бір күндік. Яғни 10 күнде 200 мың теңге табуға болады. Бұл әлі товардың үстіне ақша қоспаған кезде. Тек қана килограмм үшін ғана. Жалпы карго деген сол ғой, килограммнан Қытайдан алып келген товарға, иә, әкелгенің үшін ғана үстінен ақша алу ғой. Ал товар сол бағасын сақтап қалады. Жақсы. Енді мысалы қараңыздар, қазір барахолкіде көбісі жылап жүр. Неге деген кезде айтады, халықтың барлығы сол Пиндодо-ды біліп алған,
барлығы сол 1688-ді біліп алған, бәрі сол жақтан тапсырыс беретін болған деп. Мен жақында ғана өзім әпкеме үйіне апарып бердім товарын. Каргодан заказ берген екен, сөйтіп сол каргодан алып үйіне апарып бердім. Қысқасы өте арзанға шықты деді, сапалы екен деді. Соған қарағанда енді көп үйде отырған аналарға да барлығына жалпы Қытаймен сауданы жасау оңайға соқты. Және де тапсырыс беру де оңай болды. Екіншісі, аптабектер, мысалға көпшілігінің қателігі мынандай, мысалға ойлайық, бір қызылордалық бір тұрғын өзі ойлайды, мен бір магазин бірдеңке ашқым келеді, строительный болсын, бір дүкен болсын. Ол барады, барахолкіге барады, барахолкіден бүкіл аптабектердің заттарды алады, оны салады, сосын қызылордаға жеткізеді. Сонда базардан ұтылады бірінші рет, екінші рет доставкасына ұтылады, содан кейін бары ол уже бағасын қымбатқа сатуға мәжбүр болады. Сөйтіп Қазақстандағы баға солай қымбаттай береді. Ал егер қызылордалық тіке өзінің каргосы болса, немесе өзінің бір тұрғылықты жерінде карго болатын болса, ол тікелей Қытайдан тапсырыс беру арқылы сол каргодан алып кете алады. Оған әлдеқайда арзанға шығады. То есть ол андай аптабектерден, аптабектен, аптабек, аптабек сөйтіп 4-5 посредниктен алғаннан гөрі тікелей Қытай арқылы алған әлдеқайда арзанға шығады. Сондықтан да бұл енді каргоның қай жағынан ыңғайлы десе, сіздерге сол жағынан өте ыңғайлы. Тіпті өзіңіз үйіңізден карго ашып қойсаңыз да, үйіңіздің мысалға ремонты болсын, үйіңізге керек заттары болсын, балаңызға киім болсын, кез келген нәрседе сіздер 2-3 есе эконом жасай аласыз. Бұл енді айына немесе жылына бөлгенде біраз ақшаңыз қалтаңызда қалады. Оның үстіне қосымша табыс табасыз. Неге енді біз карго бизнесін сіздерге ұсынып жатырмыз дегеннің жауабы осы да. Солай. Енді шағын обзор жасайық. Каргоның главный офисі өте қарапайым. Бұл жақта көп товарлар болмайды екен. Товардың барлығы складта болады. Енді сол мына жақта енді товарға обзор жасай аламыз ба? Не товарлар бар мына жақта? Негізі иә, ол біреудің жеке дүниесі, ашуға рұқсат етілмейді. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Бірақ дегенмен клиенттер мені кешіретін шығар. Ең алғашқы тұрған кез келген бір қорапты ашып көрсек, қосып ашсақ болады. Мына килограммды үстіп қойып өлшеп, солай берді. Күндігіне 700 килограмм шықса, $700 таба аласыздар. $700 дегеніміз бұл 311 мың теңге. Тағы бір артықшылығы, кез келген клиент келеді, тауарын іздеп әлек болмайды, көріп тұрсыздар. Барлық жағдай жасалынған. Мысалға мына қораптың ішінде айтпақшы, сіздерде телефон келді деп естідім. Телефон келді, иә. Барлығы қорқады телефонды беруге. Жоқ, қорықпай бере беріңіздер. Телефон в целости, сохранности дейді ғой, келді. Оппо телефон, қателеспесем. Оппо? Иә, оппо. 10 штук. Бір кісі заказ берген екен, қорқа-қорқа. Бірақ дегенмен келді, сондықтан да қорықпай заказ бере беріңіздер. Мынау қазіргі таңда хит осы шелек. Көп жерлерде көріп жатамын. Ішінде өзінің швабрасымен бірге әрі қарай құрастырылады. Өз қылаты не? Неше мынау? Алты насадкасымен бірге екен. Жеп жеңіл. Көрініп тұр ғой жеңілдігі. Қандай екен? Көбісі Қытайдан тапсырыс берген кезде ойлайды ғой, мен килограммын ақша төлеймін деп ше, сол жағынан ұтылып қаламын деп ше. Енді қараңыздар, мысалға мынаны сіз арзанға, Қазақстан 2-3 есе арзанға алдыңыз, килограммға қойдыңыз, мына жерде 1 килограмм көрсетіп тұр. 1 килограмм ғана көрсетіп тұр, яғни сіз $1 төлейсіз, 400 теңге үстіне қосылады мынаның үстіне. Сонда шамамен 2000 теңгеге алсаңыз, 2400 теңге, 2500 деп айтайық, 2500 теңгеге осы шелекті ала аласыз. Например, айтып отырмын мысалы. Сөйтіп Қазақстандағы бағасын салыстырсаңыздар болады. Неге Қытайдан алу тиімді дегеніміз осы. Сосын көбісі айтады, неге сендер Қытайды байытып отырсыңдар деп ше. Енді қалай бүкіл әлем Қытайдан алып отқан кезде қазақтар, а жоқ, біз алмаймыз, біз өзіміз шығарамыз деп отыра бермейді ғой. Барынша өздерде шығарып жатыр. Егер бизнес таңдау арнасын көретін болсаңыздар, біз өндірісті өте көп түсіргенбіз. То есть қазақтар өндіріп жатқан дүниелерді. Бірақ енді мойындау керек, Қытай үлкен держава. Тіпті Американың өзі Қытайдан алып отқаннан кейін басқасын айтпағанда. Сондықтан да жаман-жаман дей бергеннен гөрі сол жаманның жақсы жағын қолдану керек қой. Қытайды байытқанда, Қытайды байыту бір алды, өз алдына міне нәрсе. Өзіңді байытасың деп қойсаңшы. Біз қазақтарды байытып жатырмыз ғой. Иә. Әрине. Яғни бәрібір егер оны Қытайдан біз алып келмесек, бір Қытай алып келеді ғой оны. Иә, дүнгендер алып келеді. Дүнгендер, Қытайлар алып келіп, барахолкада мысалға игрушный рядқа кіріп көрдіңіз ба? Барлығы Қытайлар отырған. Сондықтан да оны бір Қытай алып келгеннен өзіміздің қазақтар алып келді. Байыз, қазақ байыз. Дүнгендер, қырғыз бауырларымыз бәрі сол барахолкада.
тағы да бір дүние айтып кетейін. Ана Қытайдан зат келгенде ана арзанна Пиндодоға кіріп жүргендер түсінеді. Арзан, ең арзанна заказ бере береді. Сосын ойындағыдай товар шықпай қалып жатып, ренжитіндер бар. Сондай кісілерге айтарым, арнайы маманнан дегенмен бір сабақ ала салсаңыз, өте жақсы нәрсе. Арзанға емес, сапалы дүние алуға тырысу. Сапаға, иә, жұмыс жасаған дұрыс. Қатты арзанна құртпай қойған жақсы. Ана блогерлер айтады, 100 теңгеге аяқ киім алдым деп. Сол 100 теңгеге аяқ киім жоқ негізі, ана жаман бір бірдеңке алмасаңдар. Сондықтан да оған да алдан қалмаңыздар. Мынау не товар? Мен кешірім сұраймын негізінен бәрін ашып отырмын. Біз бәрін ашып отырмық, қазір қайтадан орнына салып қоямыз. Қайтадан салып көрсетіп қоямыз. Сіздерге көрсету үшін жасап отырмын. Бәрін жасап қояды. А, мынау шелек қойдым мен. Мынау жиналмалы шелек. Ана кесінше қойдым. Көрдіңіздер ғой, Қытай-Қытай дейміз, бірақ сапасы қандай жоғары екені. Жиналмалы шелектер. Қарапайым шелек. Жеп жеңіл, иә? Болды. Осын килограммына төлейді, сөйтіп табыс табады. То есть бұны не үшін айтып отырмын? Өйткені қараңыздар, үйде отырған адамдар ақшасын үнемдей алады, ал каргоны ашқан адамдар сол үйде отырған адамдар арқылы табыс таба алады. То есть әр килограммынан 1 теңге, 1 доллар тапқанның өзінде 5 теңге кемде таба аласыздар ғой. Карго бойынша қандай бір материалдық тұрғыда жетістіктеріңіз бар? Ең бірінші қазақ байысы үй салады. Барлықтарыңызға белгілі, үй салдық. Алғашқы тапқан табысымыздың барлығы сол үйге кетті десек болады. Екі этаж үй, 250 квадрат шамамен. Ішіндегі заттарды Пиндодомен толтырдық. Былай түскен табысы да, былай да былай пайда көрдік. Сонымен қатар каргодан, сонымен қатар көлік алдық, спринтер. Оның өзі қазіргі таңда өз алдына бір бизнес болып кетті. Яғни перевозки адамдарды әртүрлі бір қаладан екінші қалаға жеткізуге. Осылай бір бизнестен екінші бизнесқа көшіп жатырмыз. Яғни пайдасы осылай. Сіз негізі ұстазсыз ғой, иә? Негізі мен мұғаліммін, қазақ тілі әдебиет пәнінен сабақ беремін. Сарпатаңыз қанша? Деген жасырмаймыз. 500 мың теңге. 500 мың теңге. Мұғалімдер жақсы алатын болып негізі? Жоқ, ол негізі кез келген салада айтқым келеді. Менің жанымда 93 мың теңге зарплата алатын мұғалімдер бар. 700 мың теңге зарплата алатындар бар. Енді разницасын көріп тұрсе, айтқым келеді, кез келген салада өзіңе байланысты. Сен табысқа шығып кетесің бе? Жоқ әлде ең минимальный зарплатамен жүре бересің бе? Дәл сол сияқты каргода да. Сен қаншалықты уровеньге шығасың, ол өзіңе байланысты. Каргода енді мүмкіндіктер өте көп қой. Сіз өзіңіз мысалға Пиндодода ғана тоқтап қалған жоқсыз ғой негізінде. Аптекерге қалай шығып жүрсіз, олармен қалай жұмыс жасап бастадыңыз? Негізі ең бірінші Станчимаған базарынан бастадық. Базардан, иә. Әркім өзінің тұратын жеріне орай ғой, мен бірден Оралға, Ақтөбеге кетіп қала алмаймын ғой. Солай бастадық. Одан кейін бизнес по-казахски дейді ғой, уже таныстар пайда бола бастады. Негізі өзім Қызылорданың қызымын. Қызылордадағы әпкелеріміз шығып бастады. Содан кейін өзім Оралда оқығанмын, Оралда бір әпкем шықты. Осылай-осылай бірінен-біріне ары қарай тарап-тарап кете бер. Осылай аптекер жиналды. Базарларда. Дайын бизнес қой енді. Өзіңіздің ауылдарыңызда, аудандарыңызда базарға бірінші барып, олардың сатып отқан дүниелерін бірінші Қытайдан қараңыз, бар ма жоқ па, сосын барып айтыңыз, мен саған мына нәрсені арзанға бере аламын, бірақ то есть сен ол үшін мен каргом арқылы жұмыс жасауым керек. То есть барып әр адаммен сөйлессе барлығы дайын клиент қой негізі. Просто адамдар ізденуге қиналады. Сосын ойлайды, көбісі таргет жіберіп қойсам болды деп. На самом деле маркетинг дегеніміз, өзі 200-ден аса маркетингтің түрі бар, барлығын қолданып барлығын жасап клиенттердің санын көбейтіп алуға болады. Енді бизнес ретінде ұсынсаңыз, бір қандай ұсыныс бар көрермендерге? Егер бізбен бірге жұмыс жасаймыз десеңіздер, біздің Бай Каргоның франшизасы сатылады. Негізі нарықтағы бағасы 5 миллионнан жоғары. Осы салада қарап жүрген адамдардың барлығы түсінеді деп ойлаймын. Біз қазіргі таңда 2 миллионға мен ұсыныс жасар едім. Бізде бірден арзан болса неге арзан, қымбат болса неге қымбат деген сұрақтар қойылады. Қымбат емес екенін осы саланы көптен бері қарап жүрген адамдар түсінеді деп ойлаймын. Қымбат емес. Ал арзандық жағына келетін болсақ, бұл жаңадан көбісі бизнес бастағысы келеді, бірақ 5 миллионды, 10 миллионды көбісі таба алмай жатады. Біз осындай мүмкіндік берейік деп шештік. Және оның ішіне не кіреді? Сізге осы Қытай сайттарымен, ең бірінші Қытай сайттарымен қалай жұмыс жасау керек, қалай аптекер табу керек. Ең бастысы қазір барлығы ғаламтор арқылы ғой, иә, Инстаграм, ТикТок арқылы қалай жұмыс жасау керек,
yani infobizneste ары қарай қалай жүргізу керек, барлығына толықтай көмектесеміз. Және тағы да бір плюсы, бұйырса осы күз айларында Ию қаласына өзіміздің жаңағы складымызға баруға жоспарлап отырмыз. Сол кезде ішінде біздің осы франшизаны алған екі аптекті өзімізбен бірге алып кетіп, ол кісілерге бізсіз ары қарай тіпті бізден де жоғары деңгейге көтерілуге, өздері Қытаймен тікелей байланыс жасауға мүмкіндік береміз. Осындай арқылы. Ал егер мынандай болса, ше мысалға, бай карго емес, мен өз атымнан карго ашқым келеді десе, ондай мүмкіндік бар ма? Бар. Олар өздері біледі. Дәл осы мүмкіндік, өздеріңіз білесіздер, ары қарай біз көмектесуге дайынбыз. Иә. Енді яғни сіз дайын бизнес, бизнес қой. Сіз ойлаңыз, енді 2 миллионға алдыңыз, иә? Біреуге көп ақша, мүмкін біреуге аз ақша. 2 миллионды 2 айда сол 2 миллионды өзіңізге қайтарды деңіз. Мен ең минимальный есептеп жатырмын. Болды, 3-ші айдан бастап сіз доходтасыз. 3-ші айдан бастап. Енді негізі бизнес сатылатын кезде 3 жылдық табысымен есептелініп сатылады нарықта. Бұл жерде енді сіздер мысалы 4 миллион теңге тек Пиндудодан тауып отыр деп есептегенде, мысалға 1 жылда 45 па 48 миллион. 48 миллионға бағаланып отқан бизнесті сіздерге бар жоғы 2 миллионға толық бизнес модель ретінде үйретуге дайын. Егер қаласаңыздар, тура осы дизайнмен, осы формамен Байкаргоның франшизасын сатып ала аласыздар. Ол да 2 миллион теңге. Қысқасы сол, бизнес модель ретінде алам десеңіздер де 2 миллион теңге. Бізде не істейміз? Бизнес таңдау арнасы әрбір бизнесті ұсынуға тиіспіз, міндеттіміз. Сондықтан сіздерге осы бизнесті ұсынып отырмыз. Үйде отырған аналар болсаңыздар, егер кәсіпкер болсаңыздар, немесе немен айналысаңыз білмей жүрген жандар болсаңыздар, аз сума 2 миллион теңге бұл дегеніміз жай ғана аз ақшамен бастап кетуге болатын керемет бизнес. Және де автовиктерді қарапайым халықтардың барлығын басын қосып, жақсы табыс табуға мүмкіндікке ие боласыз. Сол, енді Мөлдір ханым толыққанды үйретіп беремін деп уәде беріп отыр. Біз номер қалдырдық, байланыс номерін хабарласыңыздар, толық ақпаратты беретін болады. Әрбір қазақ байда бақытты болсын, әрбір қазақ кәсіпкер болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет.